Мерекен Алықта велошеруден бастау алда таңқылаң берген сәттен бастап, Әл-Фараби даңғылы бойына жиналған мыңға жуық әуесқой спортшылар кезекті велошеруге қатысты. Тақырыпты Олжас Нұрасқан толықтырсын. Алматылықтар Конституция күнін велошерумен атап өтті. Таңғы 7:30-да тұғырдан секіру кешенінде жиналған қауым шараға жас кәрі демей бір адамдай қатысты. Қазақстанда велоспортпен айналысатын әуесқойлардың саны жылдан жылға артып келеді. Велошеруге қалмай қатысатын азаматтардың бірі 15 жасар Бақытжан Аманғалиев. Александр Винокуров сияқты әлемдік аренада ел мерейін асқақтатсам деп армандайды. Винокуровтар сияқты бір спортсмен болғым келеді. Үлкен атақты Тур де Франста жеңгім келеді. И заодно өзіме денсаулығыма да пайдалы. Сөре сызығына жиналғандар тапаншаның даусын ести сала зымырай жөнелді. Әл-Фараби даңғылынан бастау алған әуесқойлар Розыбакиев көшесімен төмен жүріп, Абай даңғылын басып өтті. Ал мәре сызығы орталық стадионның маңында кесілді. Баршаңызды ата заң Конституция күніменен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұрт тыныш, Қазақстан өсіп өркейе берсін. Сіздердің денсаулықтарыңыз мықты болып, бақ берекеге жете беріңіздер. Велошеруде белсендік танытып, жеңіске жеткен қатысушыларды марапаттау рәсімі өтті. Малика Құрбанова ең сұлу велошабандоз атанса, Расул Ахметов пен Арман Халбеков бастаған жігіттер ерекше велосипед номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Олжас Нұрасқан, Дана Қасенова, Алматы телеарнасы.